Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы қарсаңында шетелдік ғалымдар өз құттықтауларын жолдап жатыр. Қайсы болмасын, Қазақстанның ширек ғасыр аралығында асқан асу бағындырған биік белестерін тілге тиек етеді. Үндістан сыртқы істер министрлігіндегі Орталық Азия жобасының жетекшісі, еліміз халықтың бірлігінің арқасында зор жетістіктерге жетті дейді. Мен үшін Қазақстан екінші үйімдей. 2005 жылдан бері осы елді зерттеп келемін. Осы уақыт аралығында әлеуметтік және экономикалық тұрғыдан оң өзгерістерді байқадым. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бірлік пен келісім моделі елді тек алға жетелейтініне сенемін. Халық бірлігі бұл мызғымас тәуелсіздіктің кепілі.